сәлем оқырман қазақша контентті қолдап подписаться бөлімін басуды ұмытпаңыздар әңгіменің жалғасы әрі нәзік әрі сезімтал әрі бейкүнә қыздың нәп нәзік саусақтары арқылы қара жұмыспен өскен шомбал қолына өткен жылудан жігіттің жан дүниесі еріп бара жатты қыз тартынғанда барып өзінің ерсілеу болғанын қолын ұзақ ұстап қалғанын сезінді құлағының ұшына дейін ұяттан қызарғанын іштей түйсінді екеуі қатарласып кинотеатрға бет алды шынарды сұрайын не басқа бір әңгіме бастайын дегенімен бақбергеннің ойына ештеңе келер емес Анан айтам мынаны айтам деп жұптап ойлағандарының бәрін ұмытып қалған киноның басталар уақыты да тақап қалыпты сол жүрген қалыптары арманның күншығыс шағындағы есігінен билеттерін тексертіп еніп кетті жанында жүрек түсін жылтып аңсаған арманы отыр жігітке осыдан артық қандай бақыт керек киноның желісі бойынша сонау жапониядан юрико деген балерина келіп москвадағы үлкен театрдан әлемдік жұлдыз боламын деген үмітпен тәжірибе алып жүреді осында володя деген мүсінші жігітті сүйіп қалады кезінде нагасакиге тасталған атом бомбасының сәулесі анасының құрсағынан айналып келіп айықпас дертке душар болады бақберген көзі экранда болғанымен көңіл санасы аяулымда сол киносы бар болғырды ұқпады десе де болады жанында дәп сол Юрикадан кем емес ару отыр кино төрінде жапон қызы емес жизелді оның аяулысы белеп жүргендей екеуі қатарласып сыртқа шыққанда жаздың ұзақ күні әлі ұясына қона қоймапты батысты алқызыл алауға бөлеген оның сәулесі қаланың бейіп үйлерін нұрына шомылдырып тұр еді қызмына жарықта үйіне қайтуға асықпас деп ойлаған бақ берген іштей қуанып кетті аяулы жүр балмыздақ жейік деп абай атасының ескерткіші тұрған алаңқай жақты нұсқады қыз күлімсіреп басын сәл иізеді де иіріп жүре берді қолынан ұстап жетектегісі келіп кетті бірақ шоштып алармын деп тартынды екеуі үнсіз келіп сатып тұрған қыздың мұздатқышынан балмұздақ көрді сен таңдай ғой деді жігіт маған бәрібір саған ұнағанын алайық деді қыз бақберген бұған дейін де бірнеше қызға балмұздақ алып берген жігіт еді ол қыздар еркелеп тоңазытқыштағы балмұздақтарды ары бері аударыстыртып таңдап тұрып алатын мына қыздың таңдауды өзіне қалдырғаны үшін жылытты маған ұнағаны оған ұнамай қалса ше деген ой басына жылт етті сен таңда маған сенің таңдауың болады деп қызды алдыға салды екеуінің сыпайланып тұрғаны сатушы қызға ұнамаса керек аласыңдар ма жоқ па деп шаңқ ете түсті аяулым оның үнінен сескеніп мұздатқыш қораптан кері шегініп кетті бақберген батылданып жақындап тоңазытқышқа еңкейіп екі эскимо алды алғаш рет шынар екеуіне алып барғанша еріп кеткен балмұздақ осы еді баяғы қызық есіне түсіп қайтадан соны таңдады аяулым да эскимоны көргенде айтқызбай оғып, ұсынып тұрған жігітке қарап күліп жіберді де маған эскимо жегізбей қоймайтын болдың ғой деді екеуі бір біріне күле қарап тұрып балмұздақтың жылтыр орауын ашты сол қалыптарында жүріп барып шеткері сәкіге қатарласып отырып тәттілерін жеді алғаш рет бірге татқан дәмдер еді әрі соңғысы да болады осы екі үш сағаттық кездесуде аяулының жаратылысы жуас жан дүниесі шуақты бойында ерекше бекзаттық барын байқаған қызды жаяулатып шығарып салғанда жол жөнекей әңгімелері жарасты екеуі бүгінгі көрген киноны талқылап одан оқыған кітаптарына ауысқанда қыздың өзі көрген қыздардан өрелі зерделігіне көз жеткізді сырты сонша көркем әсем ару жан дүниесінің де сондай нұрлы екендігін байқатты жол неге тез таусылып қалды үйге неге сонша тез жетіп келдік деген өкініш үшін жалап қызбен қимай қимай қоштасты нәзік қолдың табын ұмыта алмай есіне түссе елжіреп қанша күн жүрді сол қаз қағым сәттік бақыт сезімі айларға жалғасты одан жылдарға ұласты одан ғұмырының бір бөлшегіне ұқсап кетті сол жалғыз кездесудің аяғы аяулымды өмірінің мәніне айналдырып ұлы сағынышқа ұласып уәйім шегіп түңіліп тіпті күңіреніп кететінін кім білген сол жалғыз кездесудің аяғы махаббаттың азапты өксікті шерлі өміріне жалғасып құластып өтетінін кім білген сол жалғыз кездесудің аяғы сүйіктісінің ізінен қалмай ел кезіп сүрбойдақтық өмір кештіріп аяғы жылдар бойғы құлазуға ұрындыратынын кім білген сол жалғыз кездесудің аяғы қиналсам тұрдың алдымда ауырсам шипа болдыңда. жер басып жүріп алыстан полтырдың орнын жардың да тербетіп кейде шайқаған көзіңнен бір мың байқағам сүйемін тағы өзіңді өмірге келсем қайтадан осылай кербес, киелім өзіңді ғана сүйемін сертіме берген берікпін кеткенше қурап сүйегім деп жүрмен өлердегі сөзін айттырарын кім білген сол жалғыз кездесуде ғази жүрегінде оянған әз сезімі аяулымның ешкімге ұқсамайтынын оны еш қашан ұмыту мүмкін емес екенін жылдар бойы дәлелдеді кейін өмірінде қаншама қыз көрді қаншама әйелдің от құшағына көмілді бірақ аяулымға деген аяулы сол бір сезімі сейіліп ға аяулыммен қанша кездесуге ұмтылғанымен ешбір сәті түспеді бұл сабақтан шыға алқынып жеткенде екі қыз сабақты аяқтап кетіп қалған болып шығады содан алып ұшып шынардың жатақханасына құстай ұшады ол да мұның көзіне түскісі келмейтін себебі бар ма бөлмесінде болмайды есік алдында сарылып қанша күткенімен жатақханаға қас қарайғанша оралмайды шамасы іште болып шақырғандарға өзін жоқ дегізе салатын болуы керек асқар досын іздеп еді денсаулығына байланысты ата анасы көкшетаудағы шипажайға емделуге жіберіпті басқа аяулымды сұрай қалатындай ешкімді баса танымайды да сағынышын түсінде жиі көреді ақ жібек көйлектен құлын мүсіні көз тартып арқасын жапқан құндыздай қара шашы толқынданып аққудың көгілдіріндей болып ұзын мойынын жан жағына бұрып аяулымы мына әлемге таңдана қарап тұрғандай өзінен сондай алыс алыста болса да дәл жанында сезінеді қол созым жерде тұрады бақыты ұмтылса болды алыстай береді дәл осы түсті бірнеше мәрте көрді таң алдында да көрді Аян ба, бұл не деп оянып алып ойға бататын басында металлургия факультетіне түскен оншақты баланы екінші курста жаңадан ашылған машина құрастыру факультетіне ауыстырған болатын сабағы ауырлап жаңа талапқа сай іздену қажет Аброй болғанда мектепте физика мен математика химия пәндеріне жүйіріп еді соның әрі мықты жадының арқасында курстастарынан оқ бойы озық келеді Сапраматтың лабораториялық жұмыстары мен сызулары есебі дегенді қадалып отырып қабылдамасаң басына қонбайды Сапрамат пен машина жылуынан лекция жүріп жатады бұл болса аяулымға деген сағыныштан жан жүрегі езіліп өлең жазып отыратын кездері де бар бақбергеннің ақындығынан курстастары арқылы ұстаздары да хабардар бола бастаған шәкіртінің қиялы қиянға ұшып кеткенін алексей дмитриич деген сапрамат мұғалімі байқап қалып Венес писак деп жанына жақындап есін жиғызатын сөйтіп жүргенде қысқы сессияның қарбаласы басталып кетті осыдан сессияны жақсы тапсырып алайын каникулда ауылға бармасам да аяулымды тауып аламын деп жанын салып сессия тапсырып жүрді қоңыр дәптеріне жазып жүрген жырларын оқып береді ғашықтығын айтады талабы тас жарып сессияны үздік аяқтап ойда жоқта лениндік стипендияға ілінді алексей Дмитриш тіпті ақынның қолынан келмейтін нәрсе жоқ талантты адам барлық жағынан талантты деп мақтап та жіберді көңілі аспандап аяулымын іздеуге шыққан жолы балар жігітке келіскендей болып аялдамадан шынар кездесе кетпесі бар ма бақбергеннің қуанышында шек жоқ қызды құшақтай алды шынар мұны көргеннен бұрынғыдай жарқылдап амандасып күліп қараман. тұрыса кінәлі баланың тұрсындай. Аяулымының досын көргенге өзін бақытты сезінген жігіт оны байқамады қанша іздеп келдім таппадым жатақханаңа барам жоқсың деп қайта қызды кіналап тұр ой біз қысқы сессияның қарбаласымен кеттік деп ол бұлыңғырлау жауап берді аяулым көрінбейді ғой жаныңда деп өзіне ең қажетті мәселеге көшті бақ берген. Аяулы мәскеуде тұрып жатыр деді қыз сөзінің аяғын жұтып мәскеуі несі сабағын тастады ма ол жағын білмедім Бақ берген, сен енді оны іздеме іздемегенде қалай ол мәскеуде оқитын жігітке тұрмысқа шықты сонымен кетті немене деп сұрауға тілі әрең келді жер қозғалып бара жатқандай шынар сол қозғалған жермен өзінен алыстап өзі төменге құлап барады арқасын аялдама қалқасының ұстынына тіреді көзі қарауытып бірдене тағы сұрауға тілі таңдайына жабысып қалғандай тамағынан ары қарай іш құрылысы құрғап барады шынар көзі бақырайып жігітке үнсіз қадалады жағдайын айтқызбай түсініп тұр бір кезде есін жиған жігіт бой жеткенге рахмет жақсы деді де аялдамадан алыстай берді неге рахмет айтып нені жақсы дегенін бұл да білмейді шынар да түсінбеді жақсы табысқан жастардың жолы қысқа болды Бақ берген осы жолды жалғыз өзі із қуған аңшыдай ғұмыр бойы қуалап өтетінін сол сәтте сезбеген болар линкольнің ақылды адам мен ақымақ адамның айырмашылығы сонда ақылды адам жеңілістің өзін пайдасына шешуінде дегендей берген махаббаттағы жеңілісін ойда жоқта өз пайдасына шешті факультетке бір үздік студентке мәскеу инженерлік құрылыс институтында оқуын жалғастыруға жолдама келіпті алексей дмитрич дәл осы жерде ақындығы мен басқалардан сабағы озық шәкіртін қолдап жіберді Бақ берген қиянда не жоғалттың жап жақсы оқып жүрген жерінен су шықты ма деп безілдеген анасының қарсылығына қарамай мәскеуге тартты Ва куйбышев атындағы оқу орны кеңес одағындағы құрылыс саласының ең ірі институты саналатын мемлекетке инженерлік элита даярлайтын мәртебесі мүгуден төмен емес оқу орнынан білім алу курстастарының да арманы болатын аяулымнан айырылып жан дүниесі өртеніп жүргенде әр бұрышы әр тасы еске түсіре беретін қаладан аулақ кетейін деп те шешті қыстайғы көк дәптерге түсірген өлеңдерін жазушылар одағы жас талапты қолдап тұңғыш дәптер деген атпен балауса баспасынан шығарып берген сол көктемде бір кітабы шыққан ақын деген абыроймен алысқа іліміз деп аттанды ауылда өсіп алматыдан аспаған бала тұңғыш рет метроға мінді халқы жөн сұрасаң қуана қуана жол көрсетеді екен тіл киевке жеткізет дегендей сұрай сұрай электрозаводская метро аялдамасынан түсіп большая семеновская көшесіндегі 38 сегіз үйге орналасқан оқу орнын қиналмай тапты іргесі сонау 1865 жылы қаланған ғимарат кинолардан көрген дворяндық ресейді есіне салды мәскеу бақ бергенде ақын деп емес студент деп қабылдады политехникалық институттағыдай емес мұнда оқу өте қиын басталды бір жақсысы бөлмелестері мен курстастары қазақстандық жігіт деп бұған құрметпен қарады бәрі де көмектесіп тұруға ықыласты болды алыста жүргенде отаныңның абыройлы болғаны қандай керемет ресейліктер қазақ деген ұлтқа да өте құрметпен қарайтынын байқағанда көңілі марқайды мәскеудің сирен аңқыған көшелерімен сабақтан кейін жалғыздан жалғыз ұзақ қаңғитын қаланың шеті болған соң ба жүргіншісі аз көшелер бос жататын елге деген сағыныш бар аяулымға деген махаббат бар жүрегін күн сайын жыр тербейтін әке шешеге хатты қағазға жазып жөнелтетін аяулымға арнаған жырларын нөмірі екінші деп белгіленген көк дәптерге әдемілеп жазып қоятын болашағынан үміт күттіретін ұландарына мәскеудегі қазақстан елшілігі де көмек беріп тұрды алматыдағыдай лениндік стипендия алмағаны алмағанымен шәкіртақыдан қағылмады тимирязов академиясында оқитын талаптан деген қазақстанның мәскеудегі жерлестер қоғамы көктем вальсі деген басқосу ұйымдастырып жатқанынан хабардар етті елді сағынып жүргенде бауырластарын көретіні жігіттің көңілін тасытты. сол шабытпен өлең де жазып тастады бір жеті бұрын киімін реттеп шашын сәнмен алғызып әбігерге түсті кездесу күні муза атты ресторанды таппай жүріп қалмайын деп жатақханадан ерте шықты метрода келе жатқанда да ауысып автобусқа мінгенде де тіпті ресторанға бастайтын көшеде келе жатқанда да көңілі алып ұшып жүрегі дүрсілдеп тап бір ғашығымен кездесуге баратындай күйге түскені осы жарты жылда қыздар туралы ойлауға да шамасы жоқ өздерімен бірге 24 төрт жігіттің ішінде екі қыз оқиды күллі институтта қыздар жоқтың қасы бары басқа ұлттың қыздары қоңыр қонжықтай мұны қайтсын содан ба өлеңдерінің көбі отанға туған жерге сағыныш тарихты толғау болып келетін зәуде бір аяулымға деген өкпе назы ақ қағазға жыр болып құйылатыны болмаса адасып жүріп ресторанға кешігіңкіреп келіпті жерлестердің тобы қарайып біраз жиналып қалыпты кең холдың әр жер әр жерінде топырлап мәслихат құрып тұр екен жалғыздан жалғыз келді де кіре берісте тұрып қалды жан жағына қарады таныс ешкім көрінбеді бұл кешке ленинградтағы қазақ жастары да келеді деген болатын есік алдындағы өзімен замандастардың қолын алып амандасты да ішке енді талаптан алдынан шыға келді қол алысып құшақтасып амандасқан соң екінші қабатқа бастады алматыда үш жыл оқығанында қайбір ресторан көрді дейсің студенттің қалтасымен ары кеткенде есікке барып отыратын жазушы ағалармен әйтпесе кафеден ыстық тамақ салқын сыра мен балық алып сырласатындары болмаса кең де салтанатты баспалдақпен екінші қабатқа көтерілгенде дәу дәу терезелерден төгілген сәуле мен жарқырап жатқан ақсары паркетті еденнің жарығынан жанары шағылысып маңайын көре алмай қалды алғашында шетте тұрған диванға жайғасқан азаматтармен амандасты да жандарындағы бос орындаққа отырды содан кейін ғана барып жан назар тастады оларға қарсы жақты әйелі бар қызы бар бір топ шұрылдаса табысып тұрды қызылды жасылды кейімдермен әшекейлері көз сүріндіреді кейбіреулері жартылай бетперде киіп алыпты жанарларын жасырғандай оның ұзын тұтқасын майыса ұстап сыбырлай сөйлеп сылқылдай күледі олардың арасынан да еш ешкімді танымайтыны белгілі сондықтан әйелдер жаққа қарамауға тырысты сонда да жанында бір күйін үйіріліп еріксіз сол жаққа назары түсе берді бір кезде шынымен өзіме, елесіме көз қарықтырған жарықтың арасынан ғашығының субасын көрді ақторғынға оранып ақ сәулемен шағылысып нұрдан жаратылғандай жүрегі сүйген аяулымы тұрды құдай ау өңіме түсіме еліктей елеңдеп үркек тайлақтай үдірейе қарап тұратыны ай мынандай перизатпен үй тіршілік жайлы ойлау мүмкін емес неге тұрмысқа ерте шықты екен осынау әсемдігін әдемілігін әлі ешкім байқамай тұрғанда иемденіп алғысы келді ме біреудің гүл рәуішті тек сүйуге аялауға жаралғандай аялап жүр екен алғаны барып амандассам қайтеді осындай ойлармен аяулым тұрған терезеге жақындады ол да сонадайдан байқағандай бірақ әдейі сейді. жан жағына сақтықпен қарап қоям қанша айтқанымен некелі жары бар бақбергеннің келе жатқанын назарын елемеген болды Жандағы қызға бағанағысынан жақындап әлдене айтқан болып тұр Бақ берген жанына келіп қарындастарым сәлеметсіздер ме деп екеуіне бірдей амандасты танысынан бұрын жандағы қыз саулық білдірді аяулым кербездігіне салып сәлеметсіз бе деді танып атын білсе де атамай сіз деп сызыла қалды аяулым қалайсың сені көрмегелі де біраз болды деп бақ берген қолын беріп амандасты қалайсыз сіз де осында келіп қалғансыз ба деді иә осында оқып жатырмын деп бастап жағдайынан хабардар етті күйеуі де осы маңда жүрме, содан жасқана бөтен еркекпен сөйлесіп тұрғанына қыз жан жағына елеңдеп қарай берді жігіттің сұрақтарына жауап беріп тұрып баспалдақ тарапқа қарап қолын бұлғады бақберген де қарай қалды сол жаққа ұзын бойлы сымбатты азамат қадамын асықпай тастап маңдайы жақырап жандарына келді қою қастарының астынан аясы үлкен қоңыр жанар салмақпен қарайды өмірбек деді саусақтары салалы қолын созып Бақ бергеннен жас үлкендігін сездіргендей дауысы да сабырлы Аялымның күйеуімен осылай танысты ол аспирантурада оқып жатыпты әдемі кеште бетховеннің шопеннің чайковскийдің классикалық шығармалары ойналып жастар дөңгеленіп вальс биледі Аста төп төк дастархан басында абайдың шәмші мен әбләхаттың әндері жырқалды құрманғазының адайынан бастап сол кезде жаңа шыққан желдібаевтың ерке сылқымына дейінгі күйлер шертілді қазақстаннан келген жастардың бір бірімен жақын танысып білісіп бір біріне келешекте дос жанашыр болып кетуіне жол ашқан бұл алғашқы кездесудің кейін ет қатысушыларының өмірінде айрықша орны болды Бақ берген қолы жетпес сүйіктісінің күйеуі өмірбекпен қазақстан елшілігінде не болмаса мәскеудегі жерлестер қоғамының бас қосуында кесіп қалып жүрді табиғатында сөзге сараң баяу қозғалысы мінезінің салмақты екендігін сездіретін үнемі ой үстінде жүретінін оны бәрі сыйлайтын жүріс тұрысымен ойлы сөздерімен мәскеудегі қазақстандықтарды баурап алған оның мерейінің өзінен үстемдігін сезінген сайын бақбергеннің жаны күйзелетін өзі жаратылысында қызба мінезді күйіп жанып жүреді Қол қалған ісін жылдам аяқтамаса тамағын да ішпей қоятыны бар Сабағында сондай оқиды жырды да сондай жан дүниесімен ақтарылып ашынып жазады ашықтығы да сондай болды ең асыл ең асқар сезімдерін аяулымға жеткізе алмаса да қағазға төгілдіре беретін екеуі де ертерек келіп алған екен қол өткізген соң буфетке барып кофе ішті Бақ берген әдеп сақтап алдымен өз өмірінен хабардар етті Жұқалып қана әлі үйленбегенін жеткізді институтты бітірдің енді үйленерсің деді аяулым саған ұқсайтын қыз іздеп жүрмін деп салды бақ берген ойындағысын жасырмай неге маған ұқсайтын деп қапқара қара көздері мөлдіреп таңдана қарады сені ұмыта алар емеспін уақыт емші ұмытасың ғой әй ешқашан ұмыта алмаспын қанша жыл бойы жанын жеп ішін өртеп жүрген сұрағын қызға осы жолы қойды сен неге тұрмысқа ерте шықтың деп ренжітіп алам ба дегендей қабағына қарап та қояды аяулым сәл үнсіз отырды да шынымды айтсам өмірбекке күйеуге шығамын деп ойламаған да едім менің нағашымның үйінде жүретінімді білуші едің ғой деп бір тоқтады ойын жинап алғысы келді ме жоқ ары қарай атсам ба айтпасам ба деп ойлады ма кім білген? Өзі білер дегендей берген үндемей отырды бір кезде қыз шешілді сол үйдегі нағашы жеңгем өмірдің немерелес әпкесі бізді таныстырды арада бір ай өтпей қысқы каникулда өмір мені алып қашып кетті тағдырдың жазғанына көндім содан айлар жылдар өтті ұлды болдық көндіктім өмірдің мінезіне үйреніп бауыр бастым аяулым сөйлеп отыр Бақ берген оның аузынан шыққан оттай ыстық деміне өртеніп кете сақтады ішкі толқу әсерінен бе қыздың даусында аздаған діріл бар сияқты тіпті жігіт өзіне деген таза көңілді де байқағандай сол сәт қайдан миына аса беткенін қалың мал құрбаны болдым десейші сүймесең неге шықтың деді қалай батылы барып осы сөздерді айтып салғанын өзі де білмейді жігіттің мына сөзінен қызды намыс ұты буды екі бетті албырап ернін тістелеп үндемей отырып қалды айтарын айтып алып бақ берген оны аяп кетті нем бар еді оны тергеп уағдаласып қойып айнып кеткен емес бар болғаны бір екі жолы қыдырғаны болмаса мұндай сұлу қызды көрген адаммен мен құсап балмұздақ тасып жүрмей бірден қағып түседі ғой деп өзінде кіналады осынау ыңғайсыздықтан құтқарайын дегендей нәзік әйел дауысы москва алматы 964 жүз ші рейсіне отырғызу басталды деп хабарлап жатты ұшақ салонындағы орны қыздан алыстау болғаны абырой болды Бақ берген көзін жұмып шалқайып жатқанымен ойы шартарапта қағазға түсіріп жатуға шыдамы жетпеді миына толқынданып келіп тұрған шумақтарды ятрань мәшінкесін тықылдатып отырып бірден басып тастады ішіндегі ұзақ жылдар буындырған бір сұмдық сай сүйегін сырқыратып толғақша қысып келіп сыртқа шыққандай болды мәшіңкеден шыққанды оқуға да шамасы келмей жас босанған анадай денесі жеңілдеп жаны босанып, сүйретіліп төсегіне құлады әңгіменің жалғасын тыңдау үшін описание бөліміндегі сілтемеге өтіңі қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық